Филиппинде экологтар мен балықшылар Фукусима 1 атом станциясынан радиоактивті суды мұхитқа төгуге қарсы. Олар Жапония үкіметін оны заласыздандырудың өзге қауіпсіз амалын табуға үндед. Радиоактивті су Филиппинге де жетіп, жергілікті өзен көлдерді ластауы мүмкін. Айта кеткен жөн, 2011 жылы алапат жер сілкінісі мен цунами салдарынан Фукусиманың суыту жүйелері қираған еді. Апаттан кейін ондағы резервуарларда 1,5 миллион тоннаға жуық радиоактивті су жиналып қалған. Бұл су реакторларды салқындату үшін қолданылған. Мамандар суды мұхитқа ағыз баспорын арнайы тазартудан өтетінін айтады, алайда бұған дейін Филиппинмен қатар Қытай, Оңтүстік Корея мен тынық мұхиттағы мемлекеттер қарсы. Радиоактивті суды залалсыздандырудың өзге жолын табу керек. Мұхитқа ағызуға болмайды. Өйткені онда күшті толқындар болады. Балықты мұхиттың өзге бөлігіне көшерте алмаймыз. Ал бұл адамдардың азығы әрі күн көрісі.